Баршаңызға сәлем, сіздермен Гүлсая. Бүгін сіздерге өте оңай жасалатын, бар жоғы 3 қана заттан тұратын өте оңай салаттың рецептімен бөлісемін. Міндетті түрде видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге жасап көріңіздер. Ең алдымен қырыққабатымызды дәл видеодағыдай ұзынша етіп турап алатын боламыз. Барынша өте жіңішке қылып турасаңыздар, салаттарыңыз сондай әдемі болып шығады. Егер де сізде арнайы қырыққабат турайтын пышақ болатын болса, сол пышақпен турасаңыз да өте әдемі болып шығады. Барлығын осылай әдемілеп турап, ыдысымызға саламыз. Екінші кезекте бізге балғын қияр қажет болады. Қиярдың екі жағын алып, жуып, тазалап, осындай әдемі ирек пышақпен кесіп алатын боламыз. Егер сіздерде бұндай пышақ болмаса, маңызды емес, кәдімгі пышақпен турай берсеңіздер де болады. Дәл осы видеоның астына толық құрамын жазып қалдырамын, сол жерден қарай аласыздар. Қиярымызды турап болғаннан кейін қырыққабаттың үстіне саламыз. Және де бізде ең соңғысы осындай кукурузды қосатын боламыз. Өте оңай жасалатын салат, кешкі немесе түскі асқа бірден жасап жіберсеңіз болады. Дәміне қарай кішкене тұзымызды саламыз. Ең соңында біз укропты жақсылап турап, майдалап қосатын боламыз. Егер де сізде укроп болмаса, қоспай-ақ қойыңызға да болады, бұл маңызды емес. Менің каналымда тағы да өте оңай жасалатын салаттардың рецебті бар. Дәл осы видеоның астына қалдыратын боламын. Шамамен 2 ас қасық болатындай майонезімізді салып, жақсылап араластырамыз. Бұл салаттың түрі барлық тағамдармен үйлесе береді. Дәл қазір мен салаттың 2 порциясын жасап жатырмын. Сіздерге одан да көп керек болса, құрамын көбейтсеңіз болғаны. Егер де үйіңізде майонез болмаса, орнына қаймақты қолдансаңыз болады, ешқандай айырмашылығы жоқ. Салатымызды жақсылап араластырамыз, және де қасықтың көмегімен осылай қырыққабаттарды басып жібересіздер. Осымен біздің 3 заттан тұратын өте оңай салатымыз дайын болды. Егер де менің видеом ұнаса, менің каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Гүлсая, ас болсын.